AKT-ны қолданып кері байланысты жасау тағы әдіс тәсілін көрсеткелі отырмын. Ол үшін ең бірінші біз өзіміздің жаңағы Google аккаунтымызға кіреміз. Өзіміздің аккаунтымызға кіріп, іздеу жолағына Padlet деп жазамыз. Шыққан бірінші сілтемені басып, тіркелім жасаймыз. Міне осындай бет ашылады. Мен алдында кіріп қойған едім. Тіркелім жасап аламыз бірінші, қазір мен сіздерге көрсете кетейін. Осындай бет ашылады. Мінекей осы жерден «Войти через Google» дегенді басамыз. Өз аккаунтымызды таңдап кіреміз. «Продолжить». Бізге осы бетіміз қайтып ашылады. Мінекей. Енді оң жағында, жоғарғы жағында «Создать доску Padlet» деген бар. Осы жерді ашып, осы жерді басамыз. Бізге осындай қосымша жаңағы беттер ашылады. Мінекей, бос доска беріледі бізге. Болмаса жаңағы «Создайте с помощью ИИ» дейді, жасанды интеллект көмегімен бізде осындай сабақ жоспары, хронология, карта, тарих картасының нелері, критерий деген сияқтыларды жасауға болады екен. Енді біз осы жерден пустая доска дегенді таңдап алайық. Құр өзіміз қазір жасайтын боламыз. Осы жерде мысалы форматын таңдайсыз және разделін таңдайсыз. Енді кері байланыс болғаннан кейін бұл жерде бізде балалар мысалы сабақтың соңында, сабақты түсіндім, түсінбедім, қиындықтар болды деген сияқты бізде нұсқалары беріледі. Балалар келіп соған өздері стикерларын сондай жабыстыратын, жазатын болмаса. Енді біз бұл әдісте тек AKT көмегімен балалар жаңағы сілтемеге өту арқылы өз пікірлерін жаза алатын болады. Так, мінекей формат таңдаймыз. Осы жерден осы біріншісі тұра берсін. Раздел дегенге осылай таңдап басамыз және готово дейміз. Мысалы, бірінші раздел дейді. Бұны біз атын өзгертіп алайық. Мына үш нүктені басу арқылы переименовать разделді басамыз. Бұл жерге мысалы түсіндім. Добавить раздел дегені бар. Мінекей тағы екінші раздел қосасыз. Түсінбедім мысалы дейік. Түсінбедім. Және үшінші бөлімі ол бізде мысалы қиындықтар болды, қиындықтар болды. Енді бұл жерден біз тағы да жаңағы фонын өзгерте аламыз, басқа да өзгертулерді енгізуге болады. Мінекей копиясын жасауға болады. Мінекей мына жерде бізде оң жағында міне открыть меню поделиться дегені бар. Осы сілтемені басып, мына жерде мысалы бізге поделиться деген беті ашылады. Енді соавторы дейді, разрешение для гостей. Яғни бізде бұл жерде модератор деп қойымыз керек, чтобы біз жаңағы балаларға таратқан кезде олар жаза алатындай. Мінекей гости могут писать, редактировать и одобрять посты дейді. Яғни балалар өз пікірлерін жаза білу керек. Доступ по ссылке дейді. Яғни открытая деп қоямыз бұл жерде. Және мінекей пригласить деген батырманы басып, біз көшірмесін көшіріп аламыз. Копировать ссылку в буфер обмена деп басып, сілтемесін көшіріп, балаларға WhatsApp-қа басқа да желіге берсек болады. Немесе жаңағындай ең астына түсірсек, QR коды тұрады. Мінекей получить QR код. Осы QR кодты көшіріп, балаларға жіберсеңіздер, телефон арқылы кіріп, өздерінің жаңағы пікірлерін жазуға болады. Енді балаларға сілтемесін жібергеннен кейін олар беттеріне ашып, мына жерлерге өзінің
пікірлерін жазып қалдырып кетуге болады. Әрбір жазған баланың пікірі сізде осы жаңағы бөлімдердің астына түсіп отырады. Бұл әдіс тәсіл сізге бір көмегі тиер деген ойдамын. Игіліктеріңізге жарасын. Сіздермен болған Назым Оңғарбаевна. Сау болыңыздар.